Сен кеше Нұрболат Абдуллинмен кетіп қалды екен десем? Қойшы. Айттым ғой саған блондинка қылып қояйық деп. Сол кезде саған сынатын еді Абдуллин. Мәселе шашта емес, ана шұғылада. Сол барлығын құртқан. Иә, кеше мен де байқадым. Көзімен ішіп жеп отырды ғой. Жоқ, ана жерде әкім отыр, басқа отыр демейді. Қылмың-қылмың етіп. Жоқ, қаратамыз десек, мына бізде де бір адамдай қылық бар ғой. Әрине, қош, ұят дейсің да? Әрине, Гүлмира, осы бізді құртатын. Ұят, ұят деймізде жүреміз. Бұл заманда бақытты болғын келсе, ұятты жиып теріп қой керек. Осы шұғыланың біздің ауылда жүргенде бір қаппар сияқты. Ойлап қараш, қаланың үлдемен бүлдеге орынған қызы. Біздің ауылда неғып жүр деп ойлайсың? Сөзіңнің жаны бар. Сол бірдеңе бүлдіріп жырау. Не бүлдіріп? Білмеймін, мүмкін миллиондар алып қашып жүрма, әлде бандиттерден қашып жүрма, сонда бірдеңе сқа. Мен де солай ойлайым. Басында бір көргеннен ақ күдіктенгем. Ойлап қараш, дені дұрыс адам. Төрт бұлақ ауылына, мәдениет үйіне жұмыс жасауға келе ма? Сөзіңнің жаны бар, Мақпал. Кеше, мен саған бірдеңе айтайын, тек ашуланба. Дер айт. Кеше, Нұрболат Абдуллинді концерттен кейін таппай қалып едік қой. Иә. Соны шұғыланың үй жағынан көрген адамдар бар. Қойшы. Гарантия. Мә. Ойлап қараш, анандай машина. Бұзылушы мед, бәрі бос әңгіме. Біреулер көңілін бұзып, қылымсығаннан кейін біздің ауылда қоңып қалғанда. Ой, жеңеше, сөзін жасап берейінші. Ойбай, не болды сөмші? Көңілдің жарығы жанбай тұр. Не айтып кетті мұна? Бір көрген мен өзіңе ғашық болдым. Аласұрған теңіздей тасып толдым.
болдым. Зуля маған не, 4 кило қант бересіш. Тосап қан етжатыр едім. Женге, естідіңіз бе? Нені? Естімеген болдыңыз ғой? Не, айтсаң жендей. Әңгімеңді сататын болғасын ба? Айтшы, өсегін келесі қан жатады? Ой, женге, мұнауыңыз жақсы идея екен. Бірақ сізге тегін ғой. Е, ана шола бар ғой. Мәдениет үйіне келген қыз. Еліп тұған, күйге тиіп кетіп ба? Күйге тисе жақсы ғой. Өте ұят бопты. Ана концерттен кейін әнші жігіт екеуі қол ұстасып қырға кетіп бара жатқан елдер көріпті. Әй, тоқта. Ана, айнашы менің көршім. Сол айтады, кеше кешкісін тора жаққа суды өге шыққан ғой. Сөйтсе, ағаштың түбінде қыз бен жігіт құшақтасып тұр дейді. Ал су шаш жерін дейді. Екеуі тұра ағашты дейді. Әй, солар болып жүрмесін, әй. Точно солар. Әй, құрсын, мен кеттім. Үйде тосабым қайнақ мені тас болған шығар. Әй, жеңеше ақшасы? Жаза сашы. Мәдениет үйіне келген шұғыла бар ғой. Сол, кеше, концерттен кейін әнші жігіт екеуі қол ұстасып қырға кетіп бара жатқан елдер көрген ғой. Масқара, одан кейін көлге барып шомылған ба, сондай бірдеңелер бар. Айнашта те бар ғой. Сол, кешке түнде су төгуге шыққан ғой қораның артына. Сөйтсе талдың түбінде жігіт пен қыз құшақтасып тұр екен. Суды шашып жіберген ғой ана күйеу қашыпты. Содан көлдің жағасына барып суға шомылған ба, сондай бірдеңелер бар. Ауылға кеше келген ұялмай ма, иә? От қандай. Неге шақырдың? Күнту, екеуміз бір мектепте оқыдық, иә? Иә, бүкіл ауыл бір мектепте оқыды ғой. Енді сыныптаспыз ғой, иә? Иә. Күнту, мен саған қазір бір нәрсе айтам. Бірақ сен ешкімге айтпа, иә? Сөйлеш. Ауырып қалған жоқсың ба? Қай жерің? О, Күнту, қайдағы ауырған? Мен сендерде жұмыс істейтін бір қызды ұнатып қалдым. Сыңғырлаған күлкісіне, қиылған қасына, шиеде еріне, барлық жеріне қашық болып қалдым. Ондай қыз бар ма не бізде? Бар. Шығыла. Қай шұғыла? Өкінту, біздің ауылда не, шұғыла көп пет? Сендердің жетекшілерің шұғыла. Қой, ол ондай қыз емес. Ондай емес. Жаңа, сен айтқанда сұлу емес. Ой, Күнту! Сен оған менің ғашық көздерімен қараш. Сол қыз ауылға келгені мазам кетті. Күнту, мынаны шұғылаға апарып берші. Өзің неге апарып бермейсің? Енді мен бір рет апарып беріп көрген ренжітіп алдым. Ал сен болсаң ренжімейтіндей қылып, әдемілеп апарып бересің ғой. Иә? Күнту, Күнту, аманатқа қиянат қылма. А? Мынаны шұғылаға апарып берші.
махаббат жайлы өлең бе? Я, я. О, Зуляжан. Класстасым, махаббатым. Класстас махаббатым. А-а-а-а. Ондай болса алмайсың ба? Болды, алам қаз. Төрт кел түзбеш. Мал. Не деп тұрсың, Зуля, артық кетпе, Зуля. Саған емес. Бәсе. Айтпақшы, естідің бе? Нені? Кеше, көлдің жағасында шығыла бүлеме қыдырған. Ойбай, сосын не болды? Сосын білгін келсе, телефоныма 201-лік сал. Қарызға болмайды? Болмайды. Жарайды онда. Кешке бәріне тарайды ғой тегін тарифпен. Сөгізде біле салам. Жазып көйен бақшасын? Біліп тұрып сұрайсың, Зуля, біліп тұрып. Шолапай, қандай ән тыңдап отырсыз? Махаббат жайлы ма? Иә. Онда мынау. Не болды? Қиянат болды, апай. Апай, бір минутқа шығып келінші. Иә. Үзіліс аяқталды. Сахнаға шығайық. Қашы, тасы, қасы, басы, маха, тақа, күйі, сүйі. Махаббаттан жордай. Мал. Болдың ба? Қазір. Рахмет. Жақсы, дирижердің қимылына бағынуды үйрендіңіздер, оның өзі бір жетістік. Түсінікті ғой, апай. Жалпы, ансамбль құрғанда мақсатымыз не? Кімді таң қалдырамыз өз?
Біз ешкімді таңғалдыруға міндетті емеспіз. Ал мақсатымыз осы төрт бұлақ мәдениет үйінде өнер ұжымын қайта қалыптастыру. Ауыл өнерпаздарының ошағын қайта жандандыру. Мәссаған, мақсатымыз сұмдығы кене. Қана. Жақсы, бүгінге дайындық аяқталды. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Шығыл апай. Мұны сізге. О, менің жүрегімнің патшайымы көз әлім. Ғашықтық дертіне шалдығып, күйіп жанып барам. Сенің алма мойныңның жұпарынан жұтып, шәрпәт татыған қызыл еріңнен құшарланып, бір сүйіп, ләзаттыңның хауызында бір шомылсам, бұл фәниде арманым болмас, перизатым. Тек, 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 тек. Бір минутқа түсіп кетесіз бе? Ай, момент. Сәлеметсіз бе, Сәулебе? Ой, Сәулеле, Сәулебе. Солай атайды емес пе ауылдастарыңыз, е? Е, солай атайтын рас. Жақсы көргендер шығар. Қателеспесем, бүгін хат жаздыңыз. Е, оның есін жасырам, жаздым. Мынау ма? Ятсыз екенсіз. Оның үстіне қате-қате жазыпсыз. Қалай қате? Қате жоқ еді ғой. Сәлеметсіз бе? Жап-жас болып алып, түріне қарасаң, ондай деп айтпайсың. Тәрбиесінде бір кінәрат бар да. Е, дұрыс айтасың. Бәрі де үйдегі тәрбиеден басталады емес пе? Е. Айтпақшы, келін не болды? Келді ме? Жоқ, келмеді. Өзге балып кетсін депті. Е, ол не дейді? Айбатыр. Айбатырын жа айбатыр болды емес пе? Кеше мұқ-мұқ әтеді. Мам, барып алып кесем, қалай қарайсыз? Сағындым, бірдене-бірдене дейді. Жоқ, өзі кетті ма, бармайсың дедім. Барсаң, сонда қал дедім. Дұрыс. Айбатыр, тамақ не бол, дайын ба? Айбатыр, қал да, па. Ал оның бетіне көр жуа сәйдейші? Сеп. Есін сұрайсың, бұл балғаның шаруа ауыр қыр жоқ болды ғой. Сәулеш, кешірші мен? Бәрі өзімде, сенің кінәң жоқ. Менің де кінәм бар. Сенің кінәң жоқ деймін. Мен ана... Күндой! Не айтасың? Сені қатын бер алмадым. Қалай? Ешкі жек қойды сен қатын. Ешкі? Ал ана... Шығылады аға қатшы. Ол қатты...
мен жаздым. Сенің атыңнан. Не деп жаздым? Не дегенде? Махаббат тұрал? Өлең бе? Жоқ. Өлең таппадым. Сонда не жаздым? Көркімсіз жаздым. Мың бір түннің кітабына. Кәзбейте, мың бір түнін шығарам. Сәулеш, тоқта, тоқта, тоқта. Қиянатқа аманат жасағым келген жоқ. Е, ақылақ, аманатқа қиянат бүргіл. Сәулеш, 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 сәулеш. Сені күтірс, сені күтірс. Бана, атаң нәлет, ағешкі. Болмағады жарысында қалтырмапты. Кәзбейте, сені түгін қалдырым. Бергәлі. Сәулеш. Бергәлдейм. Құдыш, жұмыстарың қалай болып жатыр? Сол баяғы жұмыс қой. Таңнан кешке дейін шапқылау. Бәсе, бағана смайлық жіберіп едім. Жауап бермей қойдың ғой. Сен де қызықсың. Мұндай жібере бермейсің. Қызметтік адамбыз. Жиналыста отырамыз ұят қой. Осы жұрттар әйелдеріне құлаш-құлаш өлеңдер жіберіп жатыр. Ал сен бір смайлың қимайсың маған. Ренжімеші бәйбіше. Жұмыс көп, қол тимей жатады. Анау, мәдениет үйінің жұмысы да жағаласып. Әйтпесе бір кісіде махаббат бізде де бар. Ыстық махаббатыммен шайымды құйып жүрші, суып алды. Мәдениет үйінде жұмыстарың қалай болып жатыр? Жақсы, жаман емес. Біз көп нәрсеге мән бер бермейді екеніміз ғой өзі. Ауылдың үші тұнып тұрған таланттар екен ғой. Арасында соғып тұрам ғой мәдениет үйіне. Анау бір кәдімгі ансамбль болып қапты. Ауданың 70 жылдық мерекесі келе жатыр ғой. Соға дейін аяққа тұрғызып алсақ тамаша болар еді. Шыны керек. Мынау шұғыланың арқасы. Сонда еңбек қорғасы. Құдыш, бір әңгіме естідім, ұрыспайсың ғой, иә? Айта берші. Енді естіген құлақта жазық жоқ қой. Енді айтшы, мақалдатпай. Ауылдың келіншектері айтып жатыр да. Сенің сол мәдениет үйіндегі қызың осы ауылдың жігіттерінің бәрін үйіріп апты дейді. Тағы не дейді қыз келіншектерім? Кешеге келген әнші жігіт бар ғой. Соны бір қарағаннан басын айналдырып алып, көлігі бұзылып деп, осы ауылда сол қыз үшін түнеп қапты дейді. Солай дейді ме келіншектерім? Дүкендегі сатушы Зүбәйра екеуінің құшақтасып тұрғанын өз көзімен көріпті. Өсек десе жанып кетесіңдер. Енді мен естігенімді айтып отырмын ғой. Сен естігеніңді емес көргеніңді айтпайсың. Не көргенімді айтам, егер мен үйде қамалып отырсам, не көремін мен? Кеше сен не көрдің? Не көрдім? Не көрдің ба сен? Ой, сол әнші жігіт кеше концерттен кейін менімен бірге осы үйге келді емес пе? Кешкі асты үш жерден іштік. Үш жерде қонақпады, өз көзіммен көрдім. Көлігіңде бұзылып жатқан шын екен тағы көрдім. Иә. Әйелдердің алаулатқан, жалаулатқан сөздерін өресіңдер. Ұят емес пе? Әкімнің әйелдігін дардай атың бар. Мен осы ауылға әкім болып келерде саған не дедім? Енді сен осы ауылдың бірінші ханшайым боласың. Халқың алдында жүресің. Сын көз көп болады. Әр басқан қадамыңды ойланып бас. Әр айтқан сөзіңді ойланып сөйле дедім. Осы жүкті көтеруге дайынсың ба дедім. Сен не дедің? Иә дедім. Иә дедім. Ай, енді көз жасын көлдетіп отырсың. Осы әкімнің әйелдігін атқа лайық па? Бар үйге. Бел көрсетіп әкімнің әйелі жылап отыр деп өсек қылар.
Жаным, кешірш, енді қайталанбайды. Әкімнің әйел деген атқа лайық болуға тұрсам. Үстіп айтып, айтып тастамасың, кейде әйел заты биліктің бұғын көтер алмай қалады. Шоколажан, мен сені 10 минутқа топтан шығара тұрайын. Еш алаңдама, ауылдастар қайтатын бір әңгімен болып тұр. Ай, осы ауылдың қыз келіншектері, мына хабарлама сендерге арналады. Мұқият тыңдап алыңдар. Осы ауылға игі іс жасайын деп қарсадай қыз келіп еді, енді соның соңына түстіңдер ме? Әңгіме қылатын басқа ештеңе қалмады ма? Әй, Мақпал, Зүбәйра, сендер не күндің мүшіндер, ә? Батсапта отырсыңдар, мен көріп отырмын ғой. Кешіріңіз де әкім аға. Шоғыла, кешіріңіз, бәріне ағышылдың әлі. Мәк, жек.